Сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгін біз сендермен тағы да Roblox ойын ойнайтын боламыз. Мына жерді қараңдар. Ақсиған тісі бар шал отыр. Ана қыз құтқар деп тұрған сияқты мен. Бұл шал бізге тұзақтар қойған, сол жерден қашайық. Бізді ұстап алмасын. Онан қара, билейді еще. Аты кім? Диверсам дейді. Біз одан қашып кетеміз. Бауырсақ ертегісін білесіңдер ме достар? Тура сол бауырсақ ертегісі сияқты бізде тышқан тісі бар шалдан қашатын боламыз. Так, мына жерде қай жерге қарап? Мынаны көкті басуымыз керек. Мынау қандай жер? Лабиринт. Осындай жерлер өте қиын бізге. Бірақ біз сендердің көмектеріңмен міндетті түрде бұны жеңетін боламыз. Билейді, мынаны қараңдар. Секіріп ойнаймыз. Достар, каналға міндетті түрде лайктарын басып кетіңдер. Қараңдар мынаның билесін. Біз өліп қалдық мына жерден. Мама! Мистер Бисттің бізге қойған тұзақтарынан қашайық. Мынау тағы бізге не деп жатыр? Мына турбалардың үстімен секіріп қаш дейді. Әйтпесе жетіп алуы мүмкін. Тышқан тісі бар шал бізге жетіп алуы мүмкін. Анау ажақта не істеп тұр? Сейіп тұр ма, не істеп тұр мынау? Мына үш жолдың біреуін таңдауымыз керек. Түсіп кеттік біз. Мына шет сияқты пайды. Мына жақ екен. Анау бізге көмектесті. Рахмет, балақай, бізге көмектескеніңе. Үлкен мистер Бист тұр. Тышқан, мына қараңдар, үлкен тышқан. Галстугы бар еще. Түрін қараңдар, жабайының. Бізді ұстап алмасын мынау. Мистер Бист деп өзіне ат қойып апты еще. Қараңдар, тышқанға ұқсайды тура. Өліп кеттік. Өліп кеттік қой біз. Қайтып сол жерден бастаймыз. Қараңдар, біздің денеміз шашылып тұр ана жерде. Мынаны қараңдар. Үлкен тышқан. Адам сияқты киініп апты. Так, енді мына жақтан қашатын боламыз. Мына ортадан кетуіміз керек екен ғой біз. Суға түсіп кеттім ғой мен. Суға түспеуім керек. Анау да түсіп кетті. Ортада судың үстінде пицца тұрма, неме білем мына жерде. Пиццаның үстінен басып жүрміз. Достар, сендер пиццаны жақсы көресіңдер ме? Комментарийге міндетті түрде жазып кетіңдер. Мынандайлар өшіп жанады екен. Бізге ол қиындық тудырған жоқ. Енді мына жақпен қашамыз. Мынау не тағы? Шоколад па немене? Пиццаның үстімен жүгіріңдер дейді. Осымен жүрсеңдер, сендер міндетті түрде құтыласыңдар дейді. Секір. Мен бұл жерлерден смело өтем. Мынау не дейді тағы? Ағылшынша бірдеңе жазыпты. Біз бәрібір түсінбейміз. Тайғанап кетеді екен мынау. Сондықтан тез секіруіміз керек. Қараңдар, мен ол жерден де оңай өттім. Мына жақта да үлкен тышқан жүр. Қараңдар, бұл кішкентай балақайды ұстап алмақшы ол. Біз тез одан қашып кетуіміз керек. Галстук тағып алған өзі. Біз жоғары қарап шығып бара жатырмыз. Так, тез секірейік бұл жерлерден. Барынша тез қашатын әрекет жасауымыз керек біздер. Мыналар ойнайды еще.
Мына тышқан бізге келіп қалмасын. Үлкен тышқан ғой мынау. Анаған түртсең билей береді, қараңдар. Біз де билеп кетеміз ба? Біз мынаның аузына қарап келе жатырмыз. Қолдарын қараңдар. Мына тышқан. Артқа қарап қаша алмаймыз ба? Арт қарап қаша алмаймыз. Біз ананың аузына қарап кетіп баратырмыз. Тышқанның аузына кірдік. Тістерін қараңдар. Тістері үшкір өткір. Енді қай жаққа? Түсіп кеттік біз мына жерден. Қатты секіруіміз керек екен барынша. Біз оның асқазанында жүрміз. Естерінде кешегі ойынды көрсеңдер, дәл осылай бір адамның асқазанына кіріп кеткен болатынбыз, кішкентай балақайдың. Мына жерден секіруіміз керек енді тез. Мен бұл жерден жеңіп өтемін, шыққан, мен ұстай алмайсың бәрібір сен. Асқазанынан шықтық біздер. Қараңдар. Тоқтың үстімен жүреміз енді. Достар, мынандай тоқтың үстіне келген кезде міндетті түрде абайлаңдар. Бұл өте қауіпті. Сондықтан барынша жақындамауға тырысыңдар. Мыналар бізге бірдеңе деп жазып қойыпты. Тағы да сақтандырмақшы ма бірдеңе? Мышықтарға тимеуіміз керек біз мына жерге. Сыртқа шықтық біздер. Жеңген сияқтымыз, достар. Сен үйіңе қарап жүгір дейді бізге. Қараңдар. Мен үйге қарап жүгіріп бара жатырмын. Байдай жетіп қалдым мен. Мен сияқты жүгіре аласыңдар ма? 35 километр қалды дейді. Достар, мен жеңдім. Каналға міндетті түрде лайктарыңды басып кетіңдер. Сау, саламатта болыңдар, достар.